Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарқаралыдағы Қазпочта бөлімшесінің бас есепшісі асылып қайтыс болды. Марқұмның жақындары Мөлдір Тапинаны өлімге ұшты-күйлі жоғалған 2 миллион теңгені мойнына ілгісі келген Қазпочтаның басшылығы итермеледі деп отыр. Бұқар Жырау Қалқаманұлының 150 жылдық мерейтойына орай жыршы жыраулардың арасында алғаш рет халықаралық фестиваль ұйымдастырылды. Бабамыздың мерейтойлық кешіне Ресей, Қарақалпақ, Моңғолия, Қырғызстанда жыршылар келіп, елімізден 15 өнерпаз қатысты. Халықаралық және республикалық байқауларда үздік атанып жүрген Шолпан би ансамбліне биыл 25 жыл. Кеңестер мәдениет сарайында мерейтой құрметіне өнер ұжымы көптің алдында есеп беріп шығармашылық кеш өткізді. Қарағанды облысында осыдан жарты жыл бұрын 14 миллион теңге ұрланған Қазпошта тағы да дауға қалды. Бұл жолы Қарқаралыдағы бөлімшенің бас есепшісі асылып қайтыс болды. Марқұмның жақындары соңында бір баласы қалған Мөлдір Тапинаны өлімге ұшты-күйлі жоғалған 2 миллион теңгені мойнына ілгісі келген Қазпоштаның басшылығы итермеледі деп отыр. Мөлдір Тапина өз үйіндегі киім ілгішке асылып қалған марқұмның өлі денесін анасы таңғы сағат 9-да анықтапты. Бауыр еті баласынан айырылған әйел қызының бұл қадамға амалсыздан барғанын айтады. Өйткені жоғалған 2 миллион теңгеден астам ақшаны мойнына ілгісі келген Қазпошта бөлімінің басшылығы Мөлдірге маза бермеген сөзінше. Кіріп бара жатсам, қарақ басам, мында жерде тұрамын. Қызымның аяғын көрдім пижамада. И мынау өзі анемия второй степени. Қой, мына қызым құлақпаған екен ғой деп көтеріп, үйім өмейді ауырып қалдың ба деп көтеріп басам, вешалкада жіптеліп тұр. 30 жастағы Мөлдір Тапина Қазпошта бөліміне бас есепші болып, осыдан 3 ай бұрын орналасқан. Аз уақыттың ішінде әйел басшылықтың көзіне түсіп те үлгерген. Сондықтан қомақты қаржын ұрлаған дегенге жақындары үзілді-кесілді қарсы. Ал марқұмның мінезіндегі өзгерісті үйдің отағасы да байқаған. Тіпті Мөлдірді Қазпошта бөлімінің басшылығы қысым көрсетіп жатқан жерінен алып кеттім дейді. Кеген комиссия мүшелері айқайлады осылай Мөлдірге. Осын тауыс көтеріп, жаңа қатты сен бүгін табасыздар, бүгін таппасаздар, ертең біз сот орындарын жіреміз. Бірақ осымен екінші рет қомақты ақшасынан айырылып отырған Қазпошта бөлімінің өкілдері бұл жолғы 2 миллион теңгенің жоғалғанын Мөлдірден көріп отыр. Үйткен айтуларынша тексеріс барысында марқұм қаржының жартысын түн ортасында алып келген. Тіпті ақшаны алып жұмсап қойғанын мойындап, қалғанын қайтарамын деген қолхат жазған. Чек тауып бер деді, чек тауа алмады, жоқ, жоғалтып алдым деді. Содан түнгі бір болды, бесі күнгі, түнгі бір уже. Бастықпен барды да, үйінен жартақшаны алып келді. Ол бізде фактически бар. Дегенмен қызметкерге қысым көрсетілгенін Қазпошта өкілдері жоққа шығарады. Есесіне жоғалған ақшаны 5 күннің ішінде қайтару үшін ақыл кеңесімізді айттық дейді. Қалай болғанда да қара жамылған отбасы арыз түсіріпті. Енді бұл іс өлімге итермеледі деген баппен тексерілмек. Айта кету керек, Қарағанды облысындағы дәл осы Қазпоштасынан осыдан жарты жыл бұрын ғана 14 миллион теңге ұрланған еді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұқар Жырау Қалқаманұлының 150 жылдық мерейтойына орай жыршы жыраулардың арасында Қарағандыда алғаш рет халықаралық фестиваль ұйымдастырылды. Бабамыздың мерейтойлық кешіне Ресей, Қарақалпақ, Моңғолия, Қырғызстанда жыршылар келіп, елімізден 15 өнерпаз қатысты. Фестивальге қатысушыларға сертификаттар мен естелік сыйлықтар табысталды. Бірінші тілек тілеңіз, бір Аллаға жан басқа, екінші тілек тілеңіз. Әдәбір шайтан салымның тіліне еріп аз басқа. Фестивальге қатысушылар Бұқар Жыраудың шығармаларымен бірге өзге де авторлардың туындыларын көпшілікке ұсынды. Дәстүрлі өнерді жалғастырушы астаналық Алмас Алматов Бұқар бабамыздың тілек атты толғауын орындаған. Айтуынша жырау толғауда 11 тілек арқылы халықтың қандай талаптарды атқару қажеттігін айқындап берген. Осында өлең жырлары дарада дана қасиеттер үшін халық Бұқарды жыраулықтан көмекей әулие деңгейіне көтерген дейді өнерпаз. Қазақ даралықты бағалап, даралықтан даналықты күтіп, даналықты абыздық деңгейге, одан әулиелік деңгейге дейін көтеріледі. Міне өлшем, біз Бұқар жырауды
жырау дейтініміз, көмекей әулі дейтініміз, абыз дейтініміз осы ұғымдарды білдіреді. Салтанатты жиынның ашылуында облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев, Бұқар Жырау қалқаманұлының туындыларының патриоттық тұрғыда жастарға беретін тәлім тәрбиесі мол екенін және көмекей әулиенің тұлғалық қасиеттерін айтып өтті. Оған қоса Бұқар Жырау атындағы алғашқы халықаралық фестивальге қатысушыларға сәттілік тіледі. Бүгінгі фестивальдің де мақсаты мұраты жыраудың өмірі мен шығармашылығын насихаттау, ұрпақтан ұрпаққа жеткізу. Сіздерге сәттілік серік болсын, баршаңызды Бұқар бабамыздың рухы қолдасын, жыр бәйгесі құтты болсын. Бұқар бабамыздың кешінде дәстүрлі музыка шеберлері келген, олардың әрқайсысының өзінің мақамы, орындаушылық ерекшеліктері бар. Солардың ішінде көпшіліктің елебесін қыздырған қырғызстандық Айпері Күлбаева болды. Айпері бұған дейін қырғыздың жырларын нақышына келтіріп айтып жүрген. Енді репертуарына Бұқар жаудың да жырларын қоспақ. Келкел дастанынан өзімді айттым, жана Манас эпосынан өзімді айттым. Ұшыл қырғыздың өзінің жақсы шығармаларын атқардым, тарихи шығармаларын. Ал емі бүгін болса, Құрманбек дастанынан өзінді айтамын. Бұқар Жырау бабамыз бүгінгі күнде сол заманда айтып өткендерін байқадымдағы таң қалдым, сыймықтандым, көрігіч сияқты бүгінгі күнде айтып кеткен әндерін тыңдап, айвай, таң қалдым бір жағынан. Бүгінде көп ескеріле бермейтін ұлттық өнер жаңғырту уақыт талабы. Себебі қазақтың импровизаторлық өнерін шетелдіктердің өзі мойындауда. Сонымен қатар Бұқар Жырау түркі жұртына ортақ тұлға. Осындай шаралар түркі халықтарының басын қосып туысқандық бірлігін, өзара мәдениетін дамытуға ықпал жасайды дейді халықаралық түрксой ұйымының өкілі. Бұқар Жыраудың мұрасы бұл тек қана қазақ халқының мұрасы емес, бұл қазақ халқының, осы қазақ халқы Қазақстанмен шекаралас, тағдырлас түркі халықтарының да ортақ мұрасы. Ұйымдастырушылардың пікірінше, Бұқар Жырау қалқаманұлы Абылай ханның кеңесшісі, мемлекет қайраткері, өз заманында қазақтың үлкен билерінің бірі болған. Осындай ұлттық құндылықтарды насихаттау арқылы халқымыздың ұлт ретіндегі рухы асқақтай түспек. Фестиваль соңында барлық өнерпаздар сертификаттармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Мерейтойлық шаралар алдағы уақытта да жалғаспақ. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Президенттің болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында түрлі жобалар жүзеге асуда. Осынау кешенді бағдарламаны халыққа түсіндіру мақсатында қарағандылықтар сауда орталықтарында акция өткізді. Кешенді рухани жаңғыру бағдарламасында туған жер Қазақстанның киелі географиясы, жаһандық әлемдегі заманауи қазақстандық мәдениет, қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық, 100 жаңа есім, қазақ тілін латын графикасына көшіру сияқты арнайы жобалар бар. Оған қоса тәрбие және білім, атамекен, рухани қазына, ақпарат толқыны сияқты кіші бағдарламаларда қарастырылған. Бұл бағдарламаларды әрі қарай тиімді жүзеге асыру үшін көпшілікпен пікірлесіп, парақшалар тараттық дейді ұйымдастырушылар. Шараға еріктілер мен студенттер қатысты. Бүгінде біз иллюзия астам парақшылар тараттық. Ол Норма, Нумай және Ситимол деген арнайы үлкен сауда үйлерінде тараттық. Біздің Қарағанды облысының тұрғындары өте белсенді қатысты және көбісі осы бағдарламаны естіген және де білген болып шықты. Олар осы бағдарламаны қолдады. Ал 12 мамыр халықаралық мейірбекелер күні. Айтулы күнге орай облыстық жоғарғы мейіргерлік колледжі мен облыстық денсаулық сақтау басқармасы арнайы салтанатты шара ұйымдастырды. Мереке аясында еңбегі сіңген мамандар марапатталып, үздік мейірбеке байқауының қорытындысы жарияланды. Денсаулық сақтау министрлігі Қарағанды облысынан 12 мейірбекені марапаттап, 4 адам денсаулық сақтау үздігі және ерен еңбегі үшін медалін иеленді. Сәруар апай әріптестер мейрамымен құттықтап, мерекелік шараны ұйымдастырушыларға және қаншама жылдық еңбегін ескергендеріне алғысын білдірді. Білім мен мейірімділікті ұштастырып, білікті маман иелерін үлкен өмірге шығарып жатқан Нұрбек Фаманжол Нұрбекович бастаған медицина колледж ұжымына ризашылығымды айтамын. Медицина саласында 37 жыл еңбек атқардым. Осында елеулі күнде 4-ші емхана басшысы Шайдарова Салтанат Жаманқұлына ұжымым жанымнан табылып келеді. Осы ұжымға үлкен тәжірибе алдым. Жылдар бойы атқарған еңбегімді жоғары бағалап, әр қашанда қолдау көрсеткендеріңіз үшін бәріңізге алғысымды білдіремін. Төл мерекелеріңізбен құттықтай отырып, дендеріңізге саулық, күш жігер және кәсіби біліктіліктеріңіздің арқасында биік асулардан көріне беріңіздер.
Мереке иелерін министерліктен бастап, облыс әкімдігі Нұр Отан партиясы, денсаулық сақтау басқармасы өзге де мекемелер құттықтап, алғыс хаттар мен ақшалай сыйлықтар тапсырды. Жылдағы дәстүр бойынша биылда үздік мейірбике байқауы ұйымдастырылып, екінші кезеңге 22 маман өткен болатын. Сол байқаудың қорытындысы да ақ халаттылардың төл мейрамында жарияланды. Медицина саласында мейірбикелердің үлесі зор дейді дәрігерлер қауымы. Қазақстан бойынша 7 медицина колледжі жаңа түрді жоғарғы маманды мейірбикелер дайындалып деп жатырмыз. Ол бір. Екінші, мына осы былтырда, биылда үлкен мән беріп, осы тақауда ғана Қазақстан бойынша көптеген мейірбикелерге марапаттады. Үлкен залда осы кісілерге арнап 320 адам жиналып, осы кісілерді құттықтап, марапаттап отырмыз. Облыста 15 мыңға жуық мейірбике бар. Сол дәрігерлердің көпшілігі қаламыздағы медицина колледжінде білім алған. Енді осынау мереке иелеріне арналған салтанатты шарада концертті бағдарлама мен көңілді кеш ұйымдастырылды. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал кеше шаһарымызда артериялық гипертониямен күресу күні аталып өтілді. Қарағанды облысы денсаулық сақтау басқармасының бастамасымен қаламыздағы бірқатар сауда орталықтарында дәрігер-кардиологтар тегін тұрғындарды қан қысымын өлшеп пайдалы кеңестер берді. Бұл шара тек біздің аймағымызда ғана емес, барлық елдерде жыл сайын өткізіледі. Акцияның басты мақсаты бұл аурудың асқынуын және қауіптілігін жұртшылыққа түсіндіріп алдын алу шараларын үйрету болып табылады. Көптеген адамдар күнделікті өмірде әртүрлі жағдайға байланысты стресс әсеріне шырайды. Бұл факторлар артериалды қысымның жоғарылауына, аурудың пайда болуына ықпал етеді. Жылда мамыр айының екінші сенбісінде әлем бойынша артериалық гипертониямен күресу күні аталып өтіледі. Бұл акцияда дәрігер-кардиологтар адамдардың қан қысымын өлшеп пайдалы кеңестер береді. Биылғы сауда орталықтарында өткізілген акцияға қызығушылық танытқандардың қарасы қалың болды. Қала тұрғындары осындай шаралар жиі өткізіліп тұрсын дейді. Прогуливаясь по торговому центру, наткнулась на вот эту акцию. Бүгін сауда орталығын аралап жүріп, мынандай тамаша акцияға кез болдым. Мүмкіндікті құржы бермей, қан қысымымды өлшетіп алдым. Тіпті дәрігерлер пайдалы кеңестерінде айтты, түсіндірді. Менің ойымша осындай шаралар жиі өткізіліп тұрса жақсы болар еді. Айтарым сіздерге, бүгінгі акция ұнады, давлениемді өлшеді бәрі дұрыс. Сіздерге көп рахметімді айтамын. Сауда орталықтарында өткізілген акцияда пайдалы кеңестер жазылған қағаздар таратылды. Бұл шараларды Қарағанды облыстық денсаулық сақтау басқармасы ТВКЗ-4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірігіп өткізгенінде атап өткен жөн. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен ТВКЗ-4 мен бірлесіп үлкен бір акция өткізіп жатырмыз. Барша сауда үйлерімізде бұл жерде қатысушылардың, яғни келушілердің саны артуда, әр сағат сайын көбеюде. Және де ондай мұнда тек қана қатысушылар тек қана қан қысым ғана өлшеуде емес, сонымен қоса тегін консультация, кеңес, яғни дәрігерлерден кеңес ала алады. Артериалық гипертониямен күресу күні әлем бойынша 2005 жылдан бастап аталып өтілуде. Бұл іс-шараны шаһарымыздың ақ халаттылары тиісінше жылда өткізіп тұрады. Биылғы жылы дәрігер-кардиологтар тұрғындарға арналған акцияны Шығыс, ЦУМ және тағы да басқа көптеген сауда орталықтарында өткізді. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртаулық кеншілерге темекі шегудің зияны мен өкпе аурулары туралы түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Металлургиялық комбинатының қызметкерлеріне дәріс оқыған мамандар аурудың зиянды жақтарын түсіндіріп қана қоймай, зиянды әдеттен бас тартуға мүмкіндік беретін пайдалы кеңестерді де айтты. Бұл шараларды Қарағанды облысының денсаулық сақтау басқармасының қызметкерлері ұйымдастырды. Жыл сайын жаһандық шылым індетінен 7 миллионнан астам адам өледі. Оның 900 мыңға жуығы темекі шекпейтін адамдар. Олар қасындағы адамның темекісін түтінімен демалу нәтижесінде көз жұмады. Сарапшылардың сөзінше шылым шегудің соңы жүрек қан тамырларының ауруларына әкеп соғады. Біз ArcelorMittal Теміртау компаниясының қызметкерлеріне арнап түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, іс-шара аясында шылым шегудің зияндылығы жайлы және одан пайда болатын ауруларды қалай емдеу керектігін айттық. Дүниежүзілік темекіге қарсы күрес күніне орай өткізілетін іс-шаралар темекіге тәуелділік деңгейін төмендетуге арналған, сондай-ақ шылымның кесірінен пайда болатын аурулардың алдын алу болып табылады. Ажарқын Сейсен, Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Жаналықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бочиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылда өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мені ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Халықаралық және республикалық байқауларда үздік атанып жүрген Шолпан би ансамбліне биыл 25 жыл. Кеншілер мәдениет сарайында мерейтой құрметіне өнер ұжымы көптің алдында есеп беріп шығармашылық кеш өткізді. Құттықтап келушілердің арасында ансамбльдің алғашқы шәкірттері ата-аналар мен мәдениет, білім, мұрағат басқармасының өкілдері болды. Әлемдік байқауларда ел намысын қорғап, үнемі жүлделі орындардан көрініп жүретін Шолпан би ансамблі осыдан 25 жыл бұрын құрылған болатын. Алғашқы өнерге қадам басқан жылдары ұжымда 12 биші еңбек етсе, қазір олардың саны 400-ден асады. Шолпан би ансамблінің жетекшісі, би өнерінің хас шебері, білім беру ісінің үздігі Гүлнар Омарова аталмыш би үйірмесін 1993 жылы ашқан. Содан бері талай белестерді бағындырып келеді. Жолында қанша қиындық мен сынақтар кездессе де арманшыл, талапшыл талант иесі соның бәріне де бір сәт аялдамады. Тек талмай еңбек етіп алға қойған мақсатына жете білді. Осындай қуанышты сәтте Шолпан би ансамблінің тарихын тағы бір мәрте еске түсірді. Қарағанды мемлекеттік университетіне оқуға түскен кезде бірден жас дәурен халық би ансамбліне алындым. Содан бері қазақ биіне деген махаббатым, құштарлығым ашыла бастады. Шынымен де Қарағанды жерінде алғашқы балалар би ансамблі болды. Бүгін міне 25 жыл толып отыр. Әрине қаншама қиын сәттерді де басымыздан кешірдік. Ең алғаш құрылған кезде костюмдерді өзіміз тігіп, барынша басқалардан өзгешеленуге тырыстық. Қазір оның бәрі өтті де кетті. Қарағандыдағы ең үлкен би ұжымы біз боламыз. Бұрынғы шәкірттерімді көріп тұрамын, келіп амандасып та кетеді. Мен үшін ең бастысы шәкірттері мен ата-аналардың алғысы. Үнемі жанашылдығы іздеп жоғары дәрежеде орындау және сахналық шеберліктер үшін мәдениет министрлігінің қолдауымен үлгілі деген атаққа ие болған. Бүгінгі таңда облысымыздың және қаламыздың бірде бір әлеуметтік мәдени шарасы Шолпан би ансамблінсіз өткізілмейді. Өзінің тынымсыз жұмысы мен өнерді дамытуға қосқан зор үлесі үшін бірнеше алғыс хаттармен марапатталған. Кеш барысында мәдениет, мұрағат және құжаттама басқармасының басшысы Еркебұлан Ағымбаев ұжымға жылы лебізін білдіріп, облыс әкімі Ерлан Қошановтың жолдаған құттықтау хатын жеткізді. Қарағанды облысы әкімінің алғыс хатымен Омарова Гүлнар Еңдібайқызы марапатталды. Құттықтаймыз. Құттықтаймыз. Қазақстанның туын, Қазақстанның би мәдениетін, жалпы өнерін көптеген шетелде көрсетіп, биіктен көрсетіп, көптеген басшы жүлделерді алып қайтқан ансамбль, үлгілі ансамбль. Жалпы осы ансамбльді басқару үшін әрине жетекшісіне үлкен дарындық керек. Оның жетекшісі дарынды да, талантты да, еңбекқор. Әрине ең біріншіден өзінің маманын сүйіп, осы бүлдіршіндерді үлкен сүйіспеншілікпен қарап, осындай үлкен жетістікке жетіп отыр.
Сондай-ақ шара барысында Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіровтің және білім басқармасының басшысы Есенғазы Иманғалиевтің атынан алғыс хаттар ұсынылды. Бұл күн көрермендерін жылы лебізімен, ұжым жетекшілерінің және қатысушыларын қобалжумен есте қалды. Түрлі жастағы бишілер жанры мен бағыты бір-біріне ұқсамайтын заманауи және ұлттық өнер туындыларын сахна төріне шығарды. Әжішқын Сесен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық топ-бенд тобы өздерін алғашқы бейне байындарын жұртшылық назарына ұсынды. Жерлестеріміз бұл бейне клипті Өзбекстан мемлекетінде түсірген екен. Шығармашылық ұжымның қуанышын бөлісуге жас әншілердің достары мен жақындары жиналды. Сондай-ақ Сен ғана әнінің тұсаукесер жиынында біздің түсірім тобы да болып қайтты. Топ-бенд тобы 2 жыл бұрын құрылған екен. 7 адамнан тұратын шығармашылық ұжым өздерінің алғашқы бейне баяндарының тұсаукесерін қаламыздағы мейрамханалардың бірінде өткізді. Топ басшысы Думан Баймағамбетовтің айтуынша «Сен ғана» әнінің сөзін жазған ақын Рауан Қабидолдин. Ал музыкасына келетін болсақ, орындаушылар татар халқының ұлттық әнінің музыкасын таңдаған екен. Бейнебаян Ташкент қаласында түсірілді. «Сен ғана» әніне музыканы біз өзіміз таңдадық. Біздің таңдауымыз татар халқының музыкасына түсті. Неге бұны таңдады деген сұрақ болатын шығар? Себебі бұл музыка әннің сөзімен үйлесе білді және бізге қатты ұнады. Бірінші бейнебаянды түсіру әрі орындаушының өміріндегі маңызды әрі қызықты сәт болып табылады. Мәселен, топтың әншісі Ольга Мулевинаға әнді орындау оңайға соқпаған көрінеді. Себебі орыс қызына қазақша ән орындаған қиын екен. Бейне баян түсіру біздің арманымыз еді. Әрине бүгін міне арманымыз орындалды десе де болады. Жалпы түсірілім барысында көптеген қиын сәттер болды. Бірақ біз бәрін женіп шықтық. Мен үшін ең қиын сәт ол ән орындаған болды. Қазақша ән айту мен үшін оңайға соқпады. Топ басшысы Думан Баймағамбетовтің айтуынша бейне баянды түсіруге 10,000 доллар қаржы жұмсалған екен. Шығармашылық ұжымның ендігі жоспары өздерінің жанкүйерлерін жаңа әндермен жоғарғы сапалы бейнеклиптермен қуанту болып табылады. Көп ұзамай жас әншілер елордамыз Астанаға аттанатын болады. Ол жақта өздерінің алғашқы бейнебаяндарын таныстыратын болады. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда шағын футболдан облыстық турнир өтті. Бұл дода Жаңарқа ауданының тумасы Нұржан Жекеновті еске алу мақсатында ұйымдастырылды. Екінші мәрте өткізілген жарысқа биылғы жылы 8 команда жұмылдырылды. Ал бұл бәсекенің жүлде қоры 600 мың теңгені құрайды. Турнир барысында аудан және қалалардан жиналған 8 команда сайысты. Бұл сайыс екінші мәрте өткізіліп отыр. Ойынды жүргізуге 6 төреші сайланды. Төрешілер алқасы командалардың тізімін жасап, шағын футболдың белгілі талаптарына сай өтуін қадағалады. Жалпы бүгінгі өтіп атқан жарыс 2-ші жылы болды. Арнайы шағын футболдың ережесін өтеді. Бүгін ойын жалпы таңертең сағат 10-нан басталды, кешкі сағат 6-ға дейін. Әр ойын 15 минуттан 2 тайммен бүгінгі мәресіне жетеді. Жалпы айта кетуге болады, осындай үлкен жарыс мынау бауырымыз Нұржан Жекенов еске алуға арналған дәстүрлі түрде өтіп атқан тек қана бұл жарысып қана қоймайды балалар, үлкен тәрбиелік мәні бар. Жаңарқа ауданының тумасы 2016 жылы денсаулығына байланысты өмірден өткен. Нұржан Жекенов көз тірісінде әртүрлі спортпен шұғылданған екен. Нұржанның достарының айтуынша ол спортпен айналысып қана қоймай ауылдан шыққан әр жас спортшыға демеу беріп, қолынан келгенше көмек көрсете білген. Сондай-ақ Нұржан Жекенов кәсіпкерлікпен айналысып, әртүрлі спорт түрінен жарыстар ұйымдастырып, олардың жоғарғы деңгейде өтуіне өз үлесін қоса білген. Марқұмның көз тірісінде жасап кеткен осындай жақсы істерін ескеріп, достары 2 жыл қатарынан еске алу турнирін өткізуде. Нұржан Жекенов өзіміздің досымыз, соң атынан салауатты өмір салты, осына жас өспірімдерді спортқа баулып, осына жарыс ұйымдастырып атырмыз. Балалар, достар атынан анасы келіп атыр, сондықтан осына Қарағанды қаласынан осындай жастарға үлгі болатындай футболдан жарыс жылдан жылға арғырау үлгі істейіп өсе береді. Барлық спортшылар қатысып отыр футболға, сондықтан да осындай футболдар жылдан жылға болады әрқашанда. Нұржанның анасының пікірінше ол өзі жас күнінде спортқа бейім болатын, әртүрлі жарыстарға да қатысып жүрген. Спортшының анасы осындай үлкен шара өткізіп жатқан ұйымдастырушыларға алғысын білдірді. Қазақта бір мақал бар ғой, 100 сом болғанша 100 жолдасың болсын дейді. Баланың жолдастарына көп рахмет айтамын. Осындай ұмытпай баламды. Бүкіл Қарағанды облысы бойынша осындай турнир өткізіп жатқандарына жылда өткізіп жатыр.
жолдастарына көп рахмет айтам. Бірінші орынға кубокпен 300 мың теңге белгіленіп, шорынға дейін ақшалай жүлде тағайындалған. Сонымен қатар өздік ойыншыға да ақшалай сыйлықтар табысталды. Ал ұйымдастырушылар бұл турнирді жылда өткізіп, республикалық деңгейге дейін жеткіземіз дейді. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Сіздерден қоштасамын. Амандықта көрсіңіз.